анкарада өтіп жатқан түркі мемлекеттері ұйымының кезектен тыс аясында мемлекет башысы түркия президентімен кезесті. қасым жомарт тоқаевты режеп тайып эрдоған куле резиденциясының алдында қарсалды. жылы жүздесіп ұзақ қол көш көшбасшылар кейін екі жақты кездесу өткізді қазақстан башысы ең алдымен жойқын жер сілкінісінен зардап шеккен түркия халқына көңіл айтты түркия қашан қиындыққа қарсы тұра мемлекет сіздер мол тәжірибе ел бірлігінің арқасында бұл қиындықты ең деген сен, деп сенемін деді президент ал реджеп тайып Эрдоған шақыруын қабыл алып анкараға келген үшін қасым жомарт тоқаевқа алғыс айтты